Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүрем, жазылып, осы видео лайк басуды сұраймын. Біздер неше түрлі кинолар қарауға болады, ол үшін сіз оны бөлікте қосаласыз, мысалы, мобильный связь кіріп, ең астына түсіп, услугиге кіресіз де, мына жерде мына бүйтіп қосуға болады, бірақ сіз тариф, кез келген тариф таңдап, ол ішіне кіреді бір жақсы, кез келген тариф таңдап, мысалы, мына ең арзан тарифте де бар, мысалы, менің тарифім осы. Сосын сіз өзіңіз бағанағыдай таңдайсыз, типа музыка тыңдағы, типа деп музыка тыңдағыңыз келе ме, әлде экстра кэшбэктер керек пе, или міне кино дейді, міне кино. BTV деген приложение скачать етіп, осының бәрі кіреді, кеше мен осының бәрін қарадым. Осыншама сумма экономдауға болады. Реально неше түрлі кинолар бар, музыка тыңдауға болады, оны біз білеміз. Так, вообще суперсила туралы біліп жүремін де бар. Барлық тарифте ішіне кіреді. Так, сонымен біз BTV-ді көрейік. Көрдіңіздер ма? Неше түрлі кинолар көрдіңіздер ма? Запис қойшы, каналдар бар, тегін емес каналдар бар, сұрады айтып қойын, кино бар, жоғары жағында болса бөліне береді, BTV плюс, BTV Free, Вижу, Амедиатека дейді көрдіңдер, сөйтіп кинолар өте көп, жанрларға бөлінген, BTV-ді қайдан алады десеңіз, Play Market-тен, Google Play-ден аласыздар, BTV. Осыны алып, көргіздер неше түрлі молодежный история дейді, МВО дейді, әлемдік мировой кинолар ғой. Настоящий гангстер туралы кино қараңыз келсе, пожалуйста. М2022 дейді. Музыкальный история. Амедиатекада аз екен, бірақ фильм подписи Мор ТВ, на кином бәрін көріп өт. Аңыз бітпейді. Рокки Бальбоа дейді. Киноға сықылсам, авторский права беріп қалар. Том Гуччи жақында шыққан. Так, келесі Мегаго дейді. Ал Мегаго да вообще күшті. Аңыз бітпейді, Мегаго дейін таным бренд қолу уже. Эксклюзитив, инклюзив, сурду. Так. Подписки мега дейді. Так, с ним басып. Уже соғыс қарнап кино шығарылып отыр, Ресей, Украина шабуыл жасаған. Сон бәрін жүр. Вторжение, сол уже кинолар шығып отыр. Мегаго мықты. EV бар, EV білесіздер, танымал. Нан бәрі просто тарифтің ішіне кіреді. Білесіздер ме? Премьер дейді, пожалуйста. Мен вообще киноға жоқ мұн ондай? Старт дейді, старттың өзі. Вообще шок болып отырмын, сіздер таңғалып отырсыздар ма? Кино көретіндерге рай ғой, рай. Қазақша дейді. Қазақша алдында фильмдер дейді. Новинка не бар екен? Шетелдің кинолары да бар екен. Мен тек қазақша деген неге ойлаған, ол тек қазақша тамири есімі. Тамаша, қазақша экшн фильмдер. Мачет, шетелдің кинолары да бар. Тарихи, детем дейді, балаларға, детем. Болды, күшті суперсилы деген. Күшті спайдермен қара болады. Нагиналарда да көріп болады.
спорту керек емес, уже платно, сен қарай алмайсың. Тур де Франс мысалы. Так. Бер ақша сұрайды. Біліп жүрегімді жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Түсіндіңіздер ғой, ішіне кіреді ол бана тарифке.